Өңірдің экологиялық жағдайы қалыпты. Өңірлі коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында Батыс Қазақстан облысының экологиялық мәселелері туралы осы саланың басшысы жан-жақты баяндап берді. Өткен жылдың қорытындысы бойынша экологиялық заңдылықтарды бұзған бірнеше кәсіпорынға жалпы сомасы 76 миллион теңгені құрайтын 214 әкімшілік айыппұл салынған. Толығырақ тілшіңмесінде. Облысымызда бірінші санаттағы 79 кәсіпорын бар. Оның ішінде 60 кәсіпорын бойынша рұқсат ресімделген. 19-на рұқсат қолдану мерзімінің аяқталуына орай қызметі тоқтатылған. Өткен жылы экология департаментіне 188 жобалық және жоба алды құжаттар түскен. Жыл қорытындысында 157 тексеру жүргізіліп, экологиялық заңнаманың 313 бұзушылығы анықталған. Қоршаған ортаға келтірілген зиянды қалдықтар мәселесі күн тәртібінен түспей тұрғандығы да айтылды. Ауаға зиянды заттарды шығару 60 мың тоннаны құраған. Егер де көрші облыстармен салыстырар болсақ, Атырауда 180, Ақтөбеде 185 тонна зиянды қалдықтардың ауаға тасталғаны анықталыпты. Барлық өтінішлер уақытында қаралып, тиісті жауаптар берілді. Оның ішінде тексеріс ұйымдастырып, заң бұзушыларға айыппұл немесе қоршаған ортаға келтірген залалды өндіру туралы шаралар барлығы алынып, сол жөнінде тиісті жауаптар берілді. Күні бүгін оны қараудың, яғни өтініштерді қараудың уақытын немесе оның белгілеген тәртібін бұзылған фактілер департамент тарапынан жоқ. Мониторинг қорытындысы бойынша 314 экологиялық заңнамаларды бұзу дерегі тіркеліп, тиісті шара алынған. Қоршаған ортаға келтірген зиянды өтеу талаптарымен 84 нұсқама беріліп, нәтижесінде 78 нұсқамасы мемлекет пайдасына өндірілген. Мемлекеттік экологиялық бақылау кезінде жаңағы анықталған заңбұзушылықтар әкімшілік айыппұлмен салынумен шектелмейді. Яғни қоршаған ортаны қорғау саласында заң талаптарын бұзушылар әрине өздерінің жасаватқан ісшаруашылығында осы әрекеттерімен қоршаған ортаға залал келтіреді. Сол залалды келтіру бойынша жалпы біздер 84 арнайы 87 миллион құрайтын залал сомасын өндіруге нұсқама берілді. Күні бүгін оның 94% біздің мемлекет пайдасына толықтай өндірілді. Атап өтер болсақ, өткен жылы экология және табиғат қорғау шаралары үшін 14 миллиард теңге қаржы қарастырылыпты. Лұқпан Елеуір, Рүстем Ешжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.